Allah oh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم قرم التكرر مندر در من مسلمان در رمضان أين دا كيلب جدتك بو أيغا من يسين جد كيلمز جي رب مزغى سانسس شكر أيتا بلو مزكيرك بيغمبرز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم برخديسنا بلاي ديد ирасуллаб ислам бес негізге құралған ең әуелісі алладан өзге құлшылыққа лайық тәңір жоқ екендігіне куәлік ету және мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның алланың елшісі екендігіне куәлік келтіру екіншісі бес уақыт намаз оқу үшіншісі зекет беру төртіншісі рамазан айында ораза ұстау бесіншісі қажылық жасау деп айтқан екен міне біз осындай қасиетті айда осы ислам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи м баян еткен ислам дінінің үшінші парызын өтеудеміз ол рамазан айында ораза ұстау болып табылады кейбір хадистерде ораза зекеттен бұрын айтылған немесе зекет оразадан кейін айтылған хадистерде кездесіп жатады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам исламның тірегі деп атаған ораза ерекше құлшылық болып табылады мәселен пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам әлгі баян еткен исламның бес шартына тоқталсақ әуелгісі кімде кім лә иляха мұхаммед расулла деп шынайы ықыласымен айтатығын болса және сол сөздің мағынасын түсінсе яғни алладан басқа тәңір жоқ екендігіне құлшылыққа лайық ешбір тәңірдің жоқ екендігіне шынайы сенсе шынай иман келтірсе және мұхаммедтің алланың елшісі екендігіне куәлік келтірсе барар жері жәннат болмақ екіншісі намаз деп пайғамбар саллалаху алейхи асалм баян еткен Намазда алла тағаланың пендесіне бес мәрте күніге мінәжат жасауына құлшылық жасауына раббысымен тілдесуіне мүмкіндік беретін ұлы құлшылық болып табылады оразаға келетін болсақ ораза да мұсылманның мұсылман адамға пайдасы тиетін үлкен пайдасы орасан зор құлшылықтардың бірі болып табылады зекет те дәл сондай мұсылманның өзге мұсылмандарға пайдасы тиетін адамға алланың жаратқан пендесіне пайдасы тиетін құлшылық болып табылады қажылық кісінің мұсылман пенденің күнәсінің кешіруіне алла тағаланың үйіне барып құлшылық жасауына мүмкіндік беретін үлкен құлшылықтардың бірі болып табылады пайамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам рамазанның артықшылығы жайында айтылған бірнеше хадистер бар мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде былай дейдікімде кім дегім, рамазан оразасын иман келтіріп сауабын алладан күте отырып рамазан оразасын ұстайтын болса оның өткен күнәлері кешіріледі дейді басқа бір хадисіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаллам былай дейді кімде кім рамазан айының оразасын ұстаса және рамазан айынан келетін кейін келетін шауал айында 6 күн қатар ораза ұстаса бүкіл жылды ораза өткіз ораза ұстап мен, мен тең деп айтқан екен қарап отырсаңыз пайғамбарымыз саллаллаху әл алейхи әлгі хадисінде исламның бес шарты бар екендігін айтқан жалпы біздің ғалымдарымыз былай деп айтады алла тағала парыз еткен құлшылықтардың екі жаны болады екі тарабы болады әуелгісі алла тағаланың иғтиқади деп атайды яғтиқади деп отқанымыз яғни мұсылман кісінің сенім сеніміне қатысты мәселе мәселен ә, бес уақыт намазды бес уақыт болып оқитын себебіміз шариғатта солай көрсетілген мәселен таң намазының екі рәкат болуы парызының екі рәкат сүннет болуының немесе құтпан намазының төрт ракағат парыз екі рәкат сүннет үш ракағат үтір уажп намазы болуы тағы басқалардың барлығы тікелей шариғатқа байланысты яғни алла тағаланың нұсқағандай пайғамбар саллаллаху алейхи көрсеткендей біз сол құлшылықтарды орындаймыз мәселен кейбір адамдардың ойына мына нәрсе келуі мүмкін мәселен таңертең біз сергек оянған кезде неге төрт ақ ғана шектелеміз ал шаршап шалдығып келген кезде құфта намазының уақыты кірген кезде тоғыз ракағат оқимыз деген сауал туындауы мүмкін бұның неге біз таңертең тоғыз кешке төрт оқымаймыз деген сауал туындайтын болса біздің ғалымдарымыз былай деп жауап берген бұның жауабы жоқ біз алла тағала құранда шариғатында бұйырғандай пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам сүннетінде осылай көрсеткендіктен біз намазды осылай оқимыз деп айтады бұл қайталап айтайын бұл намаздың иртиқади жағы яғни yani құлшылық Қа қатысты сенім құлшылыққа қатысты сенім мәселесінде қатысты болып отыр құлшылыққа қатысты жағынан болып отыр бірақ ғалымдарымыз айтады құлшылықтың екі тарабы бар екі жаны бар деп айттық жаңа біз бір жағына тоқталып өттік екінші жағы мұсылман пенденің жасап жүрген құлшылығының алла тағаланың жаратқан пенделеріне мақұлұқатына пайдасы маслахаты тиюі қажет егер намаз оқылып мысалы мәселен бес, бес, бес уақыт намаз оқылып оның пенделерге пайдасы тие болмайтын болса ол намаздың құндылығы өте төмен деген сөз себебі алла тағала құран кәрімде былай дейді шын мәнінде намаз адамды арсыздықтан ұятсыздықтан жаман іс жамандықтан тыяды деп айтады алла тағаланың айтқанындай намаздың демек екі жаны бар біреуі біз шариғат көрсеткендей қылып оқимыз екіншіден біз оқып жүрген намаздың шынымен де сіз бен бізді арсыздықтан жамандықтан ятсыздықтан тыю қажет арсыздықтан жамандықтан тыылудың пайдасы кісінің өз басына әуелі екіншіден оның қоғамға пайдасы тиеді мәселен намаз оқитын кісінің аузынан ятсыздық, арсыздыққа бастайтын сөз іс әрекет бойынан байқалмауы тиіс дәл сол секілді ораза да дәл сондай алла тағала құран кәрімде былай дейді е иман келтіргендер сендерден бұрынғыларға парыз етілген секілді сендерге ораза ұстау парыз етілді әрине бәлки сендер сақтанарсыңдар деп бұйырған демек құранда келген анық сөзі әрине тақуа боларсындар. яғни yani, алла тағаланың азабынан сақтанарсыңдар деген сөзбен келген бұл жердегі әлгі намаз секілді бұл құлшылықтың да негізгі көздеген мақсаты бар ол да тақуа болу тақуа болу алла тағаланың тақуа болу деп меңзегені ғалымдарымыздың айтуы бойынша алла тағаланың парыз еткендерін орындап тыйым салған нәрселерінен аулақ болу оразаның негізгі мақсаты сол адамды тақуалыққа тәрбиелеу мысалы қараңызшы оразада сіз бен біз алла тағаланың разылығы үшін таңер, таңертеңнен кешке дейін алла тағала адал еткен астан алла тағала адал деп көрсеткен іс әрекеттің барлығынан бас мәселен сіз алла тағаланың разылығы үшін сусын ішпейсіз ас ішпейсіз немесе өзіңіздің адал жарыңызбен рамазан уақытында ораза уақытында қосылмайсыз негізіне бұның барлығы құдай тағала негізі оразадан тыс уақытта адал көрсеткен ас пен адал көрсеткен іс әрекеттер болып табылады бірақ сіз алла тағаланың разылығы үшін осы адал деп шариғатта көрсетілген істің өзінен бас тартасыз ғалымдарымыздың айтуы бойынша бұның негізгі көздеген мақсаты сен алла тағаланың алла тағаланың разылығы үшін сіз бен біз алла тағаланың разылығы үшін алла тағала адал еткен ас пен іс әрекеттен бас тарта білсек харам істен жеңілірек бас тартуымыз оңай болады себебі біз адал астан алла разылығы үшін адал іс әрекеттен адал сөзден бас тартып үйренгенбіз сондықтан На, ораза ұстаған адамға шариғатта мына істі жасауға болмайды мына істің үкімі арам бұл істі істеу сіздің мұсылмандық қасиетіңізге жақпайды деп айтылған сәтте ол адам дереу одан бас тарта біледі тақуа болу тағы да біздің өзіміз өмір сүріп отқан қоғамға пайда тиеді мәселен жаңа айтып өткеніміздей намазды арсыздықтан жамандықтан ұятсыздықтан тыяды дедік ал ораза болса адамды тақуалыққа жетелейді деп айттық тақуалықта алла тағаланың бұйырған іс әрекетін орындап тыйым салған іс әрекетінен аулақ болу дәл осы екі құлшылықты орындаған адамнан яғни тақуалыққа қол жеткізген адамнан ешқандай жамандық күтпейсіз сол үшін біздің қазақ халқымыз намаз оқыған кісіні ерекше құрмет көрсетеді мәселен тіпті кейбіреулері мен жаман сөз айтып қоямын мен боқтап қоямын мен боғауызмын деген сияқты сылтауды айтып ораза ұстағысы келмейді немесе намаз оқығысы келмейді бұның барлығы кісінің намаз шынымен де ақиқатында солай намаз оқыған кісінің бойынан ораза ұстаған кісінің бойынан жаман аузынан жаман сөз бойынан жаман іс әрекет байқалмау тиіс сонымен қатар рамазан айымен ерекше сүйіншілеген рамазан айында мұсылмандар үшін үлкен мүмкіншіліктер бар мәселен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи аам бір хадисінде былай деп айтадықандай да бір кісі кімде кім рамазан айын құлшылықпен өткізсе оның өткен күнәларі кешіріледі деп айтқан екен басқа бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи а кімде кім дегім, осы рамазан айында болатын қадір түнін құлшылықпен өткізсе иман келтіріп сауабын алладан күтіп құлшылықпен өткізсе оның өткендегі күнәларі кешіріледі деп айтады біздің ғалымдар рамазанды ерекше мүмкіншіліктер айы деп санаған әлгі кімнің де болсын пенденің жасаған әртүрлі күнәлары болады міне дәл осы күнәлардың кешіуіне себепші болатын нәрсе рамазан айында жасаған құлшылықтар құлшылық деп рамазан айында жасаған құлшылық деп меңзеп отығанымыз аузымызды ашқаннан кейін оқитын тарауих намаздарымыз және түнде оқитын тахаджуд намаздарымыз болып есептеледі рамазан айында тағы бір ерекше пайғамбар саллаллаху лейхи айтып өткеніндей ерекше түнде түн бар қадір түні деп айтқанда кейбір хадистерде оның рамазан айының соңғы он күнінде біздің елімізде қалыптасқан рамазан айының 26 сынан 27-сіне 27 қараған күні айтылады алла тағала дәл осы түні құран кәрімді түсіргендігін айтады және бұл айдың мың айдан қадірлі екендігін айтады ғалымдарымыздың айтуы бойынша алла тағаланың мың айдан қайырлы деп айтып отғаны қадір түні меңзеп отырғаны ішінде қадір түні жоқ айды меңзеп отыр және сол түні жасалған құлшылық мың айда жасалған құлшылықтың сауабынан артық екендігін баса көрсетіп кеткен бұл айдың тағы бір ерекшелігі құрметті көрермендер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уаалам бір хадисінде былай деп айтадырамазан айы келген кезде жәннаттың есіктері ашылады тозақтың есіктері жабылып шайтандар кісенделеді басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам былай деп айтады рамазан айының алғашқы түні болған кезде жәннаттың барлық есіктері ашылады ешбір есік жабық қалмайды тозақтың да барлық есіктері жабылып ешбір есігі ашық қалмайды шайтан мен дүлей жындарға кісен салынады сөйтіп бір періште былай деп жар салады ей ә, жақсылыққа ниет еткен кісі жақсылыққа бет алушы сен баста ей ә, жамандыққа ниет еткен кісі сен таста рамазанның әрбір түнінде алла тағаланың азат еткен тозақтан азат еткен құлдары болады деп айтқан хадистер бар ғалымдарымыздың айтуы бойынша рамазан айында мұсылман пендеге шайтан азғыра алмайды шайтан пенде оның шайтан пенде оны жақсылық жасауға кедергі бола алмайды демек сіз бен біз мұсылмандар дәл осы мүмкіншілікті пайдаланып рамазан айында көп құлшылық жасауға асығайық құрметті көрермендер рамазан айында ораза ұстау дегеніміз азаннан кешке дейін тек қана ішіп жеуден тыйылу емес рамазан өте бір үлкен мектеп болып табылады рамазан негізінде үлкен шүкіршілік айы шүкіршілік айы деп айтуымыздың себебі басты себебі сіз ашыққан кезде шөлдеген кезде ашығудың не екендігін түсінесіз күнде тамақ таба алмай зар жүрген адамдардың халін түсінесіз алла тағала рамазан айында оразамызды алла тағаланың қалағандай, алла тағаланың мұрат еткендей ұстауымызды нәсіп етсін ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам хадисінде айтқандай жәннатта жәннаттың сегіз қақпасы бар сол қақпасының біреуі райян деген есік бар сол раян есігінен тек қана ораза ұстағандар кіреді дейді алла тағала сіз бізге сол раян есігінен кіруді нәсіп етсін Еріміз, аман жұртымыз тыныш болсын